Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Үкімет 2025 жылға дейін халықтың цифрлық сауаттылық деңгейін 87%-ға жеткізуді жоспарлап отыр. Бүгінге ол 82.1%. Бұл туралы Қазақстан Республикасы премьер-министрі Асқар Маминнің төрағалығымен өткен селекторлық кеңесте айтылды. Жалпы Қазақстан адами даму индексі бойынша 189 елдің ішінен 50-ші орында. Елде 1826 робот техника кабинеті, 447 зертхана, 1746 IT сыныбы мен 21 орталық жұмыс істейді. Сондай-ақ азаматтардың базалық құзыреттілігін дамыту мен IT кадрларды дайындау мақсатында цифрлық білім ауқымды жобасы іске асырылады. Аталған жоба аясында жыл сайын 400 мыңнан аса азаматты оқыту көзделіп отыр. Қазақстандықтардың барлығы цифрлық алаңдарда жұмыс жасап, электрондық қызметтерді ала білу қажет. Осыған орай мынандай тапсырмалар береміз. Бірінші, цифрлық білім жаңа жобасын ауқымды іске асыруын қамтамасыз етсін. Цифрлық дағдыларды оқыту, IT кадрларды даярлау және қайта даярлау бойынша бағдарламалар әзірлеу қажет. Сондай-ақ селекторлық отырыста қарастырылған тағы бір мәселе көлеңкелі экономика. Ұлттық экономика министрінің айтуынша 2025 жылға дейін қадағаланбайтын экономика түсімдерін 20%-ға дейін төмендету қажет. Ол үшін стратегиялық даму жоспарында бекітілген бағыттар бойынша жұмыс жүргізуді тоқтатпау маңызды, дейді Руслан Дәленов. Мәселен, салықтық ынталандыру, есепке алуды жеңілдету, цифрландыру және бизнесті тіркеудің оңтайландыру сындылар. Көлеңкелі үлесті одан әрі төмендету үшін, бірінші, қаржы министрлігі және басқа да мүдделі мемлекеттік органдарға талдау жүргізіп, заңсыз валюталық экспорт-импорттық операцияларды жою жөнінде ұсыныстарды енгізуді тапсырамын. Бұл жұмысқа Атамекен кәсіпкерлер палатасы атсалысын. Екінші, қаржы министрлігі қызметтерді цифрландыруды, ақпараттық жүйелердің интеграциясын, Қазақстан аумағында тауарлардың бақылауын жетілдіру бойынша жұмысты жалғастыру қажет. Былтыр облыста 2500-ден аса жұмыссыздар грант алған. Бүгінде олар өз кәсібін дөңгелетіп отыр. Яғни жаңа бизнес идеяларын іске асыруға 100-200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде 1 миллиард теңгеден аса грант алған. Бүгінде өз ісін бастаймын деген азаматтарға атаулы жоба аясында барынша қолдау көрсетілген. Гүлзира Құтымбетова көпбалалы ана. Текелі қаласының тұрғыны былтыр кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасымен білімін жетілдірді. Мемлекеттік грант алды, жас кәсіпкер жеке сән салонын ашты. 2019 жылы кәсіпкерлер палатасына барып, бір ай көлемінде оқып, грант алып, сол осы бизнесті аштым. Осы грантты ұтып алғаныма қуаныштымын, ризамын. Ары қарай балаларымды жалғастырады деген үмітім бар. Бұл жер маған ыңғайлы. Бұл жер осы металлург микрорайонында ешқандай шаштараз жоқ. Сол үшін мен осы жерді ниетіп алдым. И осы жердің тұрғындарына да ыңғайлы, жақсы, бәрі рахмет айтып жатыр. Еңбек бағдарламасының көмегіне текелілік Сұлтан Әбдіхамитов та жүгінген. 23 жастағы жігіт компьютер жабдықтарын жөндеуге икемі бар. Жобасын қорғап, 500 000 теңге көлемінде грант ұтып, шеберханасына керекті жабдықтар алған. 2016 года я работал дома. Мен 2016 жылы үйде жұмыс істедім. Тек қоңыраулар бойынша істен шыққан компьютер жүйелерін жөндейтінмін. Ол кезде менің компьютер жөндейтінімді ешкім білмейтін, көп жұмыс болған жоқ, табыс та аз болды. Содан мен мемлекеттік бизнес бастау бағдарламасы бар екенін естідім. Жас кәсіпкерлерге қолдау білдіретін жобаны оқып, грант алдым. Қаржыға шеберханаға керекті құрал саймандарды толықтырдым. Қазір нәтижелі жұмыстың жемісін көріп отырмын. Бұл жоба біздің елімізде осы бағдарлама шеңберінде 4-ші жыл іске асырылып келе жатыр. Осы биылғы жылы мынау Қазақстандағы орын алған, бүкіл дүние жүзінде орын алған жағдайға байланысты оқытудың онлайн түрі енгізіліп жатыр. Бұл жоба басталды. Қазір осы бірінші топта 1250 адамға жоқ адам оқып жатыр. Бұл жобаға жұмыссыз азаматтар қатыса алады, және өзісін жаңа бастаған кәсіпкерлер қатыса алады.
Айта кету керек, мемлекеттік гранттарға бөлінген қаражаттың мақсатты пайдалануын кәсіпкерлер палатасы қадағалайды. Яғни сала қызметкерлері маркетингтік есеп-қисап сонымен қатар заң тұрғысынан тегін көмек көрсетеді. Мәселен, жыл басынан бері Алматы облысының 462 тұрғыны еңбек бағдарламасымен 250 миллион теңгеге жуық мемлекеттік грантқа ие болды. Елдана Серікбайқызы, Евгения Присяжная, Мади Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Шартарап тұшолып өтейік. Бүгінде әлемде 10 миллион 500 мың адам коронавирус шықтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 510 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллион 800 мың науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Делиде әлемдегі ең үлкен COVID-19 емделушілеріне арналған аурухан ашылды. Жаңа медициналық мекемеге 10 мың науқас сият. Қазірдің өзінде толықтай жұмысын бастаған. Тек соңғы тәулікте Үндістанда коронавирус инфекциясын жұқтырған 20 мың науқас тіркелген. Бұл дерт дендеген уақыт аралығындағы рекордтық көрсеткіш. Үндістанда індет белең алған ірі қаланың бірі Мумбай. Онда дәрігерлер инфекция ошағын анықтау үшін тұрғын үйлерді аралай бастады. Ал полиция вирустың таралуын бәсеңдету мақсатында қаланың кейбір жерлеріне шектеу шараларын енгізді. Шанхайда әлемдегі ең үлкен планетарийдің құрылысы аяқталды. Оның аумағы шамамен 40 мың шаршы метр. Жобаны жүзеге асыруға 82 миллион доллар жұмсалған. Планетарийдегі күн телескопы, ғылыми зерттеу орталығы, ай бетін HD бақылау орталығы мен сандық аспан театры, ғарыш мұражайы бар. Сондай-ақ диаметрі 1 метрлік телескоп орнатылған. Оның көмегімен келушілер аспанның әдемі көрінісін тамашалай алады. Планетарийдің ашылу рәсімі 2021 жылға жоспарланған. Бангладештегі Буриганга өзенінде екі кеме соқтығысты. Куәгерлердің айтуынша 100-ге жуық адам отырған паромды үлкен кеме қағып кеткен. Аударылған кеменің кейбір жолаушылары өз бетімен жағалауға жете алған, алайда біразы суға кеткен. Жергілікті құтқару қызметінің өкілі қаза болған 28 адамның денесі өзеннен шығарылғанын хабарлады. Арасында 3 бала да бар. Бангладеш халқының көбісі ел аумағында кемемен қайықтармен қатынайтындықтан осындай апаттар жиі болып тұрады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 492 адам тіркелді. Өсім 2,3%, күніне 500-ге жуық жағдай тіркелуде. Әсіресе Нұр-Султан, Алматы, Шымкент қаласында инфекция жоғы қарқыны қатты. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар адам саны 22 мыңға жуық. Оның 13 мыңнан астама дертті жеңіп шықса, 190-ға жуығы көз жұмған. Талдықорғандық спорттық гимнастшылар далада дайындалып жатыр. Аптасына 5 рет жаттығу өткізіп, шеберлігін шыңдауға көшкен. Карантин ережесін қатаң сақтайды. Мұндағы мақсат үнемі спорттық бабында болу. Спорттық гимнастшылар бір жарым айдан бері ардагерлер саябағына жаттығады. Спорттық құрал жабықтарын осында әкеліп, жалпы дене дайындығын өткізеді. Күш қарымын сынайды. Олар күз айларында Шымкент пен Алматы қаласында жоспарланған республикалық және халықаралық жарысқа қатысып, жүлдегер болуды мақсат етіп отыр. Өзімді үйреткен әдістерді есіме түсіріп, балалық шағымды осындай балалар сияқты есіме түсіп, соларды да балаларға көрсетіп, олар қызығымен соны жасап, әйтеуір үйреніп жатырмыз. Балаларға ұнайды далада осы емін еркін таза ауада жүріп заниматься еткен. Мейіржан Нұртілеудің жасы 11-де. Ол жыл басында Алматыда өткен халықаралық жарыста жеңімпаз атанды. Мамандар оның болашағына зор үмітпен қарайды. Спорттық гимнастикаға төселіп қалған жасөспірімнің арманы да асқақ. 5 жылдан асам спорттық гимнастикамен қатысам. 30-дан аса медальдарым бар. Ақпанда чемпионаттан чемпион болып шықтым. Өзіме спорттық гимнастика қатты ұнайды. Конь, прыжок, тағы да басқалар снарядтар ұнайды. Мен болашақтағы мақсатым олимпийский чемпион болу. Спортшылар қазір карантин ережесін сақтай отырып дайындалып жатыр. Жерлестеріміздің негізгі мақсаты спорттық бабын жоғалтпау. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Тікенбек, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Сағат 20:30-да қорытынды жаңалықтарды айтамыз.